Бәріңізге сәлем, желіде ауқсыңқар. Шілде айының соңғы аптасы қуанышты хабарға толы. Қазақстан қарулы күштері 2021 жылы тапсырыс берген түркиялық Анка-С дрондарына ақыры қол жеткізді. Сарбаз кезет басылымы жариялаған мақала және де материалдарға сүйенетін болсақ, Қазақстанның әуе қорғаныс күштері Түркиялық Анка-С ұшқышсыз ұшу аппараттарын еліміздің оңтүстік өңірінде сынақтан өткізіп жатыр. Мінекей өздеріңіз көріп тұрған видео кадрлардан ақ Тараз әуе базасында 2024 жылдың көктеміне дейін аталған тапсырыс берілген Анка-С соққы беруші дрондары қолдану сынақтарынан өтетіндігі белгілі. Қазақстанда өндірілетін Анка дрондарының техникалық сипаттамаларын еске салатын болсақ, максималды ұшу салмағы 1700 кг-ды құрайды, және де 9144 метр биіктікте ұша алады, максималды жылдамдығы 217 км/сағат, әрекет ету радиусы 250 шақырымнан жоғары, және де әуеде 30 сағат қалықтап ұшып, 350 кг пайдалы жүктемені алып ұша алады. Ашық дерек көздерге сүйенетін болсақ, қазіргі уақытта Қазақстан қарулы күштері 3 дана Анка-С ұшқышсыз ұшақтарына ие, және де егер сынақ сәтті өтіп, абыроймен өндіріске қойылған жағдайда Қазақстан қарулы күштері тағы 30 шақты Анка дрондарын сатып алуға ниетті. 33 Анка-С соққы беруші дрондары Қазақстан қарулы күштерінің әсіресе әуе қорғаныс күштері мен құрлық әскери күштерінің барлау соққы беру миссияларындағы талаптарын толыққанды қанағаттандырады. Анка дрондары жалпы арнайы комплектациямен сатылады. Әрбір комплектацияда 3 дана дрон болады. Басқару станциялары қару-жарақ өзге де шығындарды қосқанда, осындай комплекттердің бағасы 90 миллион доллар шамасында болады. Анка-С соққы беруші дрондарының қолданылу тактикасын түсіндіру мақсатында қарсы болмасаңыздар, кішкене тақырыптан ауытқиын. Көріп тұрғандарыңыз американдық MQ-1C Grey Eagle ұшқышсыз ұшу аппараты. Бұл ұшқышсыз ұшу аппараты габариты өзінің техникалық сипаттамалары жағынан түркиялық Анка-С пен бір деңгейде. Қазіргі уақытта Құрама Штаттар осы MQ-1C Grey Eagle ұшқышсыз ұшу аппараттарын құрлық әскери күштерінің қатарында AH-64 Apache соққы беруші тікұшақтарымен бірлесіп қолданады. Қолданылу тактикасы мынадай: өзінің лазерлі бағыттаушы камерасының арқасында MQ-1 дрондары лазерлі бағытталатын зымырандармен жабдықталған Apache соққы беруші тікұшақтарына әуеден нұсқаулықтар жасайды. Осының арқасында тасадан шабуыл жасайтын AH-64 Apache соққы беруші тікұшақтары қарсыластың әуе қорғаныс кешендеріне портативті зениттік зымыран кешендерінің назарына ілікпей қауіпсіз жерден өзінің тапсырмаларын атқарады. Осындай тактиканы Америка қарулы күштері белсенді түрде қолданып келе жатыр. Мысалы, майдан алаңын қарастыратын болсақ, 1 MQ-1C Grey Eagle 4 AH-64 Apache тікұшақтарымен бірге бір команда болып жұмыс жасайды. 16 AH-64 Apache тікұшақтарынан тұратын американдық шабуылдаушы тікұшақтар эскадрильясы әр қашан 4 MQ-1C Grey Eagle дрондарымен бір құрамада болып, барлау соққы беру тапсырмаларын орындап келеді. Бұлай жұмыс жасауының бірінші негізгі себептерінің бірі Grey Eagle ұшқышсыз ұшу аппараттары тәулік бойы тоқтаусыз аспанда барлау жұмыстарын жүргізе алады. Және де AH-64 Apache тікұшақтары арнайы кезекшілікпен тәулік бойы үздіксіз құрлық әскери күштеріне әуеден қолдау көрсете алады. Екіншіден, MQ-1C Grey Eagle дрондарына орнатылған авионика барлаушы оптика-локациялық станциялар менен радиолокациялық станциялардың дәлдігі анағұрлым жоғары. MQ-1C дрондары 60-70 шақырымдағы жеңіл автокөлікті оңай танып біледі, және де төрт түсін анықтап, жау немесе дос екендігін ажыратып, AH-64 Apache секілді тікұшақтарға әрі қарай не істеу керектігіне инструктаж жібереді. Сол секілді бізде өзімізге қарасты Анка-С дрондарымен және де қолымызда бар Mi-35M тікұшақтарын модернизациялай отырып, белгілі бір құраманы жасақтай аламыз. Қазақстандық Mi-35M тікұшақтары американдық AH-64 Apache тікұшақтарынан қарағанда әлдеқайда төмен сатыда екендігі бәріне белгілі, әсіресе қару-жарағы жағынан, өзінің электроника жағынан американдық аналогтан бірнеше сатыға төмен. Сол себепті қарсыласты анықтау, төрт түсін танып білу жағынан
Қазақстандық Ми-35М тікұшақтары жалпы армиялық авиацияның барлық тікұшақтары АМКС-тің сүйемелдеуіне мұқтаж. Сонымен қатар Ми-35М-нің арсеналын Польшалық Ми-24 тікұшақтары секілді Израильдік Спай танкіге қарсы зымырандармен толықтыруға болады, немесе Түркиялық Т-129 атак тікұшақтарын Қазақстанның армиялық авиациясының қатарына қабылдап, бірнеше ондаған данасына тапсырыс берген жөн. Қанша дегенмен де Қазақстанда бар 12 Ми-35М Қазақстанның бүкіл армиялық авиациясының қажеттілігін толыққанды өтей алмайды. Ал енді Ресейге жүгінетін болсақ, онда өте үлкен проблемаларға душар боламыз. АМКС-тердің қолданылу тактикасын түсіндіріп өттік, ал енді қару-жарақтары жайлы сөз қозғайық. Жалпы АМКС ұшқышсыз ұшу аппараттары түркиялық ондаған жоғары дәліктегі басқарылатын авиациялық бомбаларды, зымырандарды, дрон камикадзелерді қолдана алады. Солардың ішінде көзге түсетіндерін айтатын болсақ, Ракетсан МАМ-Т. МАМ-Т авиациялық бомбасының салмағы 95 кг, және де АМКС-тен максималды атыс қашықтығы 30 шақырымнан асады. Басты ерекшелігі 42 килограммдық жарылғыш оқ тұмсығында. Бұл АМКС-тің арсеналындағы зымырандардың ішіндегі ең жойқын оқ тұмсыққа ие қару түрі. МАМ-Т басқарылатын авиациялық бомбалары қарсыластың әуе қорғаныс кешендерін көріп отырған панцер секілді, немесе өзге де маңызды нысандарын 30 шақырым аралықта 1-2 метрлік максималды ауытқумен талқандай алады. Сонымен қатар МАМ-Т авиациялық бомбалары қозғалып бара жатқан жер үстіндегі сауытты техникаларды жоя алады. Әрбір АМКС соққы беруші дрондары 2 дана МАМ-Т бомбаларын пайдалана алады. Ракетсан МАМ-Т-дан басқа АМКС дрондары Tyvek Sage құзғын сериялы басқарылатын авиациялық бомбаларды, зымырандарды қолдана алады. Бұл зымырандардың бірнеше түрі бар, олардың салмақтары да 75-85 кг аралығында болады. Олардың негізгі артықшылықтары қалықтаушы және де турбоджет моторлы нұсқаларға бөлінеді. Қалықтаушы нұсқалардың салмағы жеңіл, 75 кг-дық АМКА дрондары 4 данасын алып шалады және де 40 шақырымдағы нысананы талқандай алады. Ракетсан МАМ-Т-дан қарағанда бірақ жарылғыш оқ тұмсығының массасы 10 кг-ды ғана құрайды, бірақ бұның өзі жер бетіндегі нысандарды, брондалған техникаларды талқандауға жетіп артылады. Ал соңғы турбоджет нұсқасы арнайы реактивті мотормен жабдықталған, осының арқасында 180 шақырымдағы қарсыластың нысандарын талқандай алады. Әрбір құзғын авиациялық бомбаларының бағасы орта есеппен 200 мың доллардың ар жақ бер жағында болады. Қорытындылайтын болсақ, АМКС дрондары 6 шақырымнан 180 шақырымдағы қарсыластың кез келген құрлықтағы нысандарын талқандайтын, барлау жұмыстарын 5 деген бағаға атқаратын, құрлық әскери күштер мен армиялық авиацияға әуеден сүйемелдеу жасайтын керемет әуе көлігі. Бүгінге осы, желіде болған Ақ Сұңқар арнасы. Егер бейне ұнаса, арнаға жазылыңыздар, ұнамаса, дизлайк басып кетіңіздер, пікірлеріңізден бөлісе отырыңыздар. Сау-саламат болыңыздар.